Сәлем, достар! Біз бүгін мороженое жеуге келдік. Ананасовый мороженое. Кентауда новый мороженое ашылды. Соның дәмін көретін боламыз. Мәссаған, клубника, киви, любой бар екен. А? Так, дәмін көрейік. Дәмісін-ай. Ананастың дәмі шығады ғой. Қалай екен, Дарын? Мен андайын ғана ағындан ішемін. Сүйетін ба? Дәмісін-ай. Маған ұнап жатыр что-то. Мәссаған. Кентауға келдік, күшті екен дәмі. Жесе, дәм ұнамады? Достар, мына мороженое дәу екен, бізді жеп тауысады деп ойлайсыздар ма? Айтып кетіңіздер комментарийға. Мә, жей аламыз ба? Басы комментке жазып болыңыздар. Сау болыңыздар емес әлі, балам. Дарынға бір давай десе, бітті. Сау болыңыздар деп болса. Шоколад. Қатқан шоколад. Күшті. Вау. Мындай ұзын. Мә, Дарын. Еще орехтар бар. Не то, Қасында. не бар? Ананас, киви, Клубника. клубника. Мороженое. Ой, анау түсіп кетті. Клубника түсті. Банандар да бар еді, жеп қойдыңдар ма? Иә, дәмді екен банан. Жейсің ба? Клубника ұнайды. Дәмі күшті екен, иә, мороженыйдың дәмі вообще күшті Иә. екен, иә. Тауысамызға жазып кетіңіздер. Ұмытып кетпеңіздер. Иә, мынаны қарасаңдаршы, қандай күшті. Уже ше, достар, біздің жазымыз басталып кетті. Сіздерде қыс болып жатса. Иә, бізде погода жылы, иә. Кентауға келіңіздер. Мынаның іші толған ананас екен ғой, қарасаңдаршы. Мә, кім ананас жеп көрді? Мен. Дәл, сен ананас жеп көрдің ба? Кімге ананастың дәмі ұнайды? Маған ұнайды. Ананас жеп көрдім. Кімге қандай жеміс ұнайды, комментарийға жазып кетіңіздер, достар. Клубника ұнайды. Саған ба? Клубника. Саған ше? Маған банан. Банан. Маған барлық фруктылар ұнайды, жемістер ұнайды. Қандай күшті, иә. Сарысы дәмді екен. Дәмді ма екен? Осы ше, мороженое бітсе, «Ү, ү, ү» деп ауырып жатты. Мә, ауырып қалмаңдар құрсын. Ал, достар, Кентауға келсеңіздер, міндетті түрде жеп көріңіздер. Сау болыңыздар.